Не сдеваться, да? Не с... Поле же сдеваться, да? Аким не делает. Аким не делает? Аким не делает. Да, сделайте, пожалуйста. Как он лжется, да, газон? Она жерден. Она жерден, да? Сделайте, пожалуйста. Молодцы. Мына видеоға қарап бізде болашақ чемпиондарға лайықты жағдайдың да жасалмай отырғанын аңғару қиын емес. Облыстың да қаланың да әкімінен күдер үзген тараздық балақайлар осылайша ойын алаңын өздері салуға кіріскен. Ал билік тура Жамбыл облыс әкімдігінің маңында орналасқан тұрғын үй алдына ештеңе салынбайды деп отыр. Неге? Алда айтамыз. Біз клефердеміз Арым Алталаш басты жаңалықтарымен алдарыңызда Қайырбек Баймырза, Сурда аудармада Шырын Құжбанова, Әуелі Әлқисса. Экс қорғаныс министрі қамауға алынды. Мұрат Бектанов қаңтар қырғынындағы әрекетсіздік үшін жазалануы мүмкін. Бұл не? Саботаж ба, әлде жауапсыздық па? Болжамдармен мен Саят Ермек бөлісем. Қостанайда дүкен иелері қантты қалай сатарын білмейді, ал облыс әкімі шекердің құнын келісіне 289 теңгеден асырмау жөнінде шекті баға қойды. Ал оны көтерме құны 318 теңге. Кәсіпкерлер енді облыс басшысының талабын қалай орындауда? Бұл туралы мен Гүлнұр Мұратқызы біліп қайттым. Тағы 13 заңсыз майнерлік ферма анықталды. Оның біреуі ғана ай сайын 48 мың ақш долларын тауып отырған. Криптокеншілерден тәркіленген миллиардтардың қайда кетіп жатқанын мен Маржан Жұмабай анықтауға тырыстым. Ауыл шаруашылығын несиелендіру және субсидиялау, агротехникаға өтелді алым салығын азайту және өзге де мәселелер талқыланған қазақ шаруаларының өңірлік құрылтайында маңғыстаулық шаруалар су жаңа министр Ербол Қарашөкеевті отставкаға жіберуді сұрады. Кеше ғана тағайындалған министрге маңғыстаулық шаруалар неге қайтадан шүйлікті? Мен Тойгүл Нұржанқызы тарқатам. Ақшта Қазақстан азаматы қаскөйлердің қолынан қаза тапты. 34 жастағы Юлия Лиді баз біреулер өз көлігінде отырған жерінде атып кеткен. Қайғылы оқиға Сент-Пол қаласындағы Пейн-Фален ауданында болған. Бұл ақпаратты Сыртқы істер министрлігі растады. Дипломаттардың хабарлауынша ауыр жараланған келіншек жедел түрде ауруханаға жеткізілгенімен дәрігерлер оның өміріне араша түсе алмады. Америка полициясы осы оқиға бойынша қазір тергеу жүргізіп жатыр. Күдікті ретінде бір адам қамауға алынған. Ақштағы Қазақстан консулы марқұмның туыстарымен тұрақты түрде байланыс ұстап отыр. Осы жылдың 16 ақпанында Миннесота штатының Сент-Пол қаласында Қазақстан Республикасының азаматы белгісіз жағдайда қаза тапты. Жергілікті полиция берген ақпаратқа сәйкес отандасымыз өз көлігінде оқ жарақатынан көз жұмған. Қамауға алынған бұрынғы қорғаныс министрі 8 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Кінәсі дәлелденсе, Мұрат Бектанов 900 мың теңгенің айыппұлын төлеп те жазадан құтылып кетуі ғажап емес. Заң қырына ілінген экс-шенеунік қаралы қаңтар оқиғалары кезінде әрекетсіздік танытты деп күдіктеліп жатыр. Демалыс күні шыққан ақпаратты бүгін бас прокуратура ресми растады. Бектанов нақты не бүлдірген және оның қазір тергеуде отырған өзге шенділермен қандай байланысы бар? Саят Ермек сараптап көрді. Қазақстан соңғы кезде қорғаныс министріне жармай келеді. Жарты жылда екеуі ауысты. Қазір ведомствоны Руслан Жақсылықов басқарады, ал оның ізашары Мұрат Бектановты былтыр қыркүйекте Тоқаевтың өзі тағайындады. Сол кезде президент ол қарулы күштерді тәртіп орнататынына сенім білдірген еді. Уверен, ваши знания и опыт помогут справиться с задачами, которые стоят перед вооруженными силами. Бірақ сенімді Бектанов ақтай алмады. Жамбылдағы жарылыстан кейін тағайындалған ол қаңтардағы қырғыннан кейін кетті. Ал кеше ұсталып тергеу изоляторына тоғытылғаны белгілі болды. Былайша айтқанда Кәрім Мәсімовтің кебісін киді. Тек Мәсімовке отанына опасыздық жасап билікті басып алмақ болды деген айып тағылса, Бектанов күдікке ілінген бап басқа. 2022 жылғы 19 ақпанда бас прокуратура бұрынғы қорғаныс министрі Мұрат Кәрібайұлы Бектановқа қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 452 бабы әрекетсіздік фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеруді бастады. Мұрат Бектанов 19 қаңтарда лауазымын босатқан еді, ал 19 ақпанда күдікті деп танылған, яғни тура бір ай өткен соң экс-министрдің әрекетсіздігі әшкере болса керек. Істің толық картинасы бізге беймәлім, өйткені бас прокуратура ақпаратты құпия ұстап отыр. Белгілісі, Тоқаев министрді қызметтен қумас бұрын оның қаңтар қақтығысы кезінде командирлік қабілет таныта алмағанын айтқан еді. Оған қандай бұйрық берілді президент тарапынан? Енді президент бізде бас қолбасшы ғой.
оған қандай кәз бұйрық берілгенін білмейміз. Егер оған белгілі бір бұйрық беріп, ол сол бұйрықты дұрыстап жүзеге асыра алмайтын болса, әрине, оған оңылған бір белгілі жаза, белгілі бір қылмысты ашу әпті мүмкін. Себебі ол президенттің белгілі бір бұйрығын орындаған жоқ. Екінші мәселе бар, ол соны дұрыс орындаған жоқ. Жартылай орындады, не болмаса да кейбір мәселелерін президент күткендей жұмыс жасаған жоқ. Саясаттанушы Дос Көшім мұның президентке қарсы саботаж болуы мүмкін екенінде жоққа шығармайды. Болжам есебінде қабылдаймыз. Себебі күштік құрылымның Тоқаевқа қаршығы мүмкін деген бар. Бұл бір гипотеза есебінде оны қабылдауға болады. Себебі күштік құрылымы сол уақыттардағы нақты бір жұмыстарына деген сыни мәселе көп айтылды. Биліктің әрекетсіздігі деп аталатын қылмыстық кодекстің 452-ші бабына сәйкес кінәсі дәлелденсе Бектанов кемі 900 мың теңге айыппұл төлеуі мүмкін. Немесе 4 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Одан қалды санкция мүлкін тәркілеп, белгілі бір лауазымдарды атқару немесе қызмет түрімен айналысу құқығынан өмір бойына айыруды көздейді. Бәрі қылмыстың ауырлығына тікелей байланысты. Саят Ермек, Виктор Джигирис, Атамекен Бизнес. Алматыда қаралы қаңтар кезінде дүние мүлікті үптеп кеткендердің соты өтуде. Солардың бірқатарына үкім де шығып үлгерді. Мәселен, қару жарақ пен оқ дәрі ұрлаған екі алматылық алдағы 5 жыл өмірін енді темір тордың ар жағында өткізеді. Қалалық соттың баспасөз хатшысы Абай Жарылқасынның сөзінше, осы уақытқа дейін судьяның қолына 46 іс түскен, оның 28-і қаралып жатса, 18-іне үкім шықты. Көбінесе осы сотқа түскен істер бойынша 100 Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабына сәйкес, яғни ұрлық жасаған үшін сотталған болатын. Азаматтарға олардың кінәсін мойындағаны үшін, сонымен қатар жасаған ісіне өкініп, келтірілген залалды өтеуіне байланысты бас бостандығынан шектеу жазасы тағайындалады. Ал Атырауда жаппай тәртіпсіздікке қатысты деп ұсталғандардың туыстары шу шығарды. Олар қамауға алынғандарды босатуды талап етуде. Полицейлер күдіктілерді тергеу изоляторында азаптап, қылмысты мәжбүрлеп мойындатқан дейді ашынған топ. Ал прокуратура қандай уәж келтірді? Қос тарапты әріптесім Динара Жоламан қызы тыңдады. Клара Тушкенова ұлы медеттің жараланған қолы түсірілген суретті ұстап әділдік сұрап жүр. Бейбіт шеруге шығып оққа шыққан баласын полицейлер жарақатына қарамай ұстап әкеткен. Содан бері жарасы асқынбаса жазылмапты. Енді ұлын үйғамаққа жіберсе ем жасасам дейді. Сіздерге біз қарамайды, мен де ол қарамайды, қол деп ірінде батыр қолда деп нәрсе дейді. Бірінші тесігі бітіп, екінші тесігі бітілмеген. Сіздерден шығарсын, қолын емдейін, жаңа жұмысына барсын, балам ешқайда қашпайды. Қоғамдық комиссия жетекшісінен 20-ға жуық күдіктінің туыстары көмек сұрай келген. Олардың көпшілігі күдікті ретінде тергеліп жатқандарды полиция басқармасының жанындағы спорт залында аяусыз соққыға жыққанын айтып, тергеудің әділдігіне күмәнмен қарайды. Тергеу жұмыстары бәрі әділетсіз. Себебі ұрып соғып алынып, балдардың бәрі сондай қиналып алып, туткін болып, баян бұтында шалбары жоқ, алып барған заттарында әлі мен таба алмай жүрмін. Бүткіл заттардың бәрін алып кетіп барып, тонап барып тергеген. Ата-аналар тарапынан тәртіп сақшыларына шағым көп. Олар азаптаумен айналысқандардың заңмен жазалануын талап етіп, қоғамдық комиссия мен облыстық прокуратураға барды. Бірақ ондағылар нақты қанша тергеуші мен полицейге іс қозғалғанын айтпады. Бар мәлімет, қылмыстық кодекс бойынша 26 адам тергеліп жатыр. Күдікті ретіндегі 26 адамның бізге қазір уақытта 13 адамнан түсті. Одан да бөлек басқа да арыздар түсіп отыр, онда тіркеліп тұр. Енді анықтаған шығарсыздар, неше қызметкерге түскен? Ол мәселені бойынша мен сізге қазір қылмыстық процессуалдық кодексінің 201-ші бабына сәйкес сізге жарияламаймын. Арнайы прокурорлардың бастығы Динамо спорт кешенінде күш көрсетілді деген ақпаратты растамады, жоққа да шығармады. Әзірге тергеу басталған, ал қоғамдық комиссия сол жерде соққыға жығылған күдіктілерді үйғамаққа жіберу бойынша облыстық прокуратураға өтініш хат жазды. Енді арнайы прокурорлар хатпен танысып, кейінгі шешімдерді қабылдамақ. Ал әкесін сағынған балалар мен баласын сарыла күткен аналардың бар үміті сода. Динара Жоламан қызы, Қанат Елеуов, Атамекен Бизнес арнасы, Атыраудан.
Бұл уақытта Ішкі істер министрлігі елімізде қылмыстар жиі жасалатын аймақтардың тізімін жариялады. Көшті Шығыс Қазақстан облысы бастады. Мұнда 1,5 мыңға жуық қылмыс тіркелген. Алматыда да криминогендік ахуал мәз емес, 1300-ден астам іс қаралуда. Үштікті Алматы облысы түйіндейді. Жетісу өңірінде 1227 қылмыс жасалған. Сонымен қатар Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстары мен Шымкент қаласында анықталған қылмыс саны 1000-нің үстінде. Жалпы еліміз бойынша жүргізілген құқықтық тәртіп жедел профилактикалық шарасы барысында 13 мыңнан астам қылмыс тіркелген, оның 8 мыңнан астамы ізін суытпай ашылды. Ішкі істер министрлігі елімізде ахуалды тұрақтандыру, қоғамдық тәртіпті және қауіпсіздікті қалпына келтіру бойынша шаралар қабылданды. Жеке құрам ерекше режим жағдайында қоғамдық тәртіпті сақтауды жалғастыруда. Елдің барлық аймақтарында құқықтық тәртіпті жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде. Қасым Жомарт Тоқаевтың Швейцарияда шоты да, жылжымайтын мүлкі де жоқ. Мемлекет басшысының баспасөз хатшысы бұқаралық ақпарат құралдарында шыққан хабарды фейк деп атады. Берік Уәли, бұл президенттің шешімдерін жақтамайтындардың жасаған ақпараттық шабуылы екендігін жоққа шығармайды. Себебі Тоқаев экономика мен саясаттағы монополияны шектеуге, реформаларды жүзеге асыруға күш салып келеді делінген жазбада. Президенттің шетелдік банктер мен офшорлық компанияларға да ешқандай қатысы болмаған және шетелде жылжымайтын мүлкі де жоқ. Қасым Жомарт Кемелұлының бұрынғы жұбайының да ешқандай қаржылық шоты болмаған. Тимур Тоқаевқа келетін болсақ, жасы 38-де, ол кәсіпкер, ешқашан мемлекеттік қызметте істемеген. Бұл мемлекет басшысының осындай шешімдерін жақтамайтын адамдардың әдейі таратып жатқан фейк ақпараттық шабуылы деп ойлаймын. Үш айда шотыңызға 100-ден аса аударым жасалса, тексеріске ілігесіз. Банк жеке деректеріңізді кірістер комитетіне беруге міндетті. Қаржы министрлігі осындай заң жобасын қоғам талқысына шығарды. Құжат 2 наурызға дейін ел назарына ұсынылады. Жобаның басты мақсаты жеке тұлғаларды кәсіпкерлерден ажырату. Сол арқылы салықтан жалтарған азаматтарды анықтау. Енді әр тұрғынның мобильді аударымы жіті қадағаланады. Ал деректермен бөлісу жалпыға бірдей декларация тәртібіне сәйкес жүргізіледі. Былтыр бар дүние мүлкін жария қылатындардың тізімін мемлекеттік қызметкерлер бастаған, келер жылы бұл қатарға кәсіпкерлер мен заңды тұлғалар енгізілмек. Қалған азаматтар 2025 жылы ғана декларациядан өтуге міндеттеледі. Сәйкесінше 3 жылдан кейін барлық санаттағы жеке тұлғалардың мобильді аударымдарының есебін банк салық мекемесіне жіберуге мүмкіндік алады. Сонымен бір жеке тұлғаның шотына қатарынан 3 ай ішінде 100-не одан да көп транзакция жасалса, салықшылар оның артына шамалып түседі. Осы ретте бір қатар сұрақтар туындайды. Біз дәл осы сауалдарды қазір бізбен Skype арқылы байланыста тұрған Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің басқарма басшысының орынбасары Айнұр Сартаеваға қойып көрмекпіз. Айнұр ханым, армысыз, сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Әуелі байланыстың бар жоғын тексеріп алайық. Ишарық. Түсінікті. Сонымен бұл ұсынылған заң жобасына сәйкес, жаңа айтып өткендей, бір жеке тұлғаның шотына қатарынан 3 ай 100-ден астам транзакция жасалса, ол майшамен қаралатын болады. Енді осы ретте қарапайым азаматтарды алатын болсақ, мысалы, бізде ата-аналар комитеті деген бар, ол жерде нақты бір ақша жинау қажет болса, ол жерде бұл қалай сарапталады, қалай реттеледі осы дүние? Иә, арасында қазір халық арасында түсініспеушілік болып жатқан болуы мүмкін. Негізі 100 әртүрлі адамнан 3 ай қатарынан, мысалы, бірінші айда 100 адамнан, екінші айда тағы 100 адамнан, үшінші айда тағы 100 адамнан түсетін жағдайлар көп кездесе бермейді қарапайым жаңағы ақша жинайтын ата-аналар комитетінде де. Егер де дәл сондай жағдай болып қалып жатса, банктер бізге ақпаратты берген кезде ол жерде ақпарат береді, яғни мынау жеке тұлға бойынша осындай критерийге байланысты осындай сұрақтар туындап тұр деп. Біз әрине міндетті түрде алдымен хабарды жібереміз сол жеке тұлғаға, одан кейін сол жеке тұлға бізге түсіндірмесін берсе жеткілікті. Яғни ол ата-аналар комитеті екенін растап, және сонымен қатар ол ақшасын сол жаңағы ата-аналар комитетіне байланысты әрекетіне байланысты түсіп жатқан ақшалар ата-аналардан екенін дәлелдесе бітті, жеткілікті. Басқа ешқандай қосымша оған жаңағы бақылау шаралары жүргізілмейді. Және бұл жерде атап өту керек, жалпы бұл жаңағыдай
жеке тұлғалардың барлығына қатысты 2025 жылдан бастап қана қолданысқа енгізіледі. Бізде жалпыға бір декларациялаудың кезеңдеріне байланысты 2023 жылдан бастап, мәселен, кеңестің басында барлық мемлекеттік қызметшілер, олардың жұбайлары, зайыбы және оларға теңестірілгендерге қарсы қатысты, яғни барлық ақпарат банктерден осы критерийге байланысты келеді. Яғни ол ақпарат дегеніміз, яғни бүкіл банктік құпиясын ашып береді деген сөз емес. Нақты атап кету керек, осы жерде бұл жерде мысалы жеке тұлғаның сол критерийге байланысты күмән туындап тұр ма жоқ па, тек сол туралы ақпарат береді. Яғни ол 100 әртүрлі адамнан ай сайын үш ай қатарынан келіп түсіп жатса, сол кезде ғана ол критерийге байланысты оған сұрақ туындайды. Яғни ол кімнен түсіп жатыр, ақша қандай суммасы, ол жерде ешқандай да ақпарат болмайды, тек қана ол критерийге түсті ма түспеді ма сол туралы ғана ақпарат болады. Түсінікті. Жаңа біз айтқан тұлғалардың, иә, мәселен бір мектепті абаттандыру жүргізу үшін ата-аналар комитеті болады делік, иә, төрағасына енді үш айдың ішінде 100-ден астам транзакция жасалатыны белгілі ғой. Олардың шоты салық салудың басқа режиміне де ұшырай ма? Жоқ, егер де ол ата-аналар комитеті болып жаңағыдай тек осындай өзінің қызметіне байланысты ақша жинаған болса, оған ешқандай салық салынбайды. Бұл тек қана кәсіпкерлік мақсатта жеке шотын пайдаланатын тұлғаларға қатысты болатын жай. Яғни қарапайым адамдар өзінің жеке шотын туысқандарына, жаңағы басқа да жаңағы достарына ақша жіберу, немесе жаңағы енді ыңғайлы ғой, былайша айтқанда ақшалай қолма-қол алып беріп жүргенше перевод жасай салады мысалы. Соларға қатысты ешқандай қолданылмайды. Бұл жерде көлеңкеде өзінің кәсіпкерлік қызметін жасырып отырған, немесе кәсіпкерлік қызметін заңды жүзеге асыра отырып өзінің табысының бір бөлігін жасырып көлеңкеде. Айнұр ханым, естілмей кеттіңіз. Салық төлемеу үшін жасалып отырған азаматтарға байланысты әрекет. Енді бұдан бөлек өз туған туыстарымызға ай сайын қалай көмектесуге болады, оған да бір шектеу жоқ қой, иә? Ертең қудаланып? Жоқ, оған ешқандай шектеу жоқ, қудаланбайды. Туған туысқандарына бұрын қалай ақша аударып жүрді, солай аудара беруге болады. Егер де азаматтар ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Бұл жерде критерийге түсіп қалған жағдайда да үш ай қатарынан 100 әртүрлі адам ай сайын 100 әртүрлі адамнан түсіп жатса ақша, онда сол жағдайда оған хабарлама келген жағдайда да ол, егер де ол кәсіпкерлік мақсатта түспеген ақша болса, ол өзінің түсіндірмесін береді ғой. Ал егер де түсіндірмесін бере алмай қалып, расында да кәсіпкерлік мақсатта пайдаланып жатқан болса, онда әрине ол әрі қарай өзінің бизнесін жаңағыдай көлеңкеден шығаруға тура келеді. Яғни дәлелдеу керек, иә, мен кәсіпкер емеспін, маған туыстарым жіберді деген сияқты мысалы. Иә, әрине, бірақ енді өзіңіз де ойлаңызшы, уақыт қой ол да бар. Иә, туысқандардың өзінен сіз ай сайын 100 әртүрлі адамнан үш ай қатарынан ақша алатын жағдайлар өте сирек кездеседі ғой. Ол мысалы бір айда мысалы 30 адамнан келуі мүмкін, 20 адамнан келуі мүмкін. Енді 100 адамнан енді ай сайын келіп тұрса, ол үш ай қатарынан болып тұрса, ол бұл үдеріс. Ол жағдайда енді көбінесе туысқандардан да ондай келе бермейді ол, былайша айтқанда. Өзіңіз логикаға қарап егер ойланатын болсақ та. Жоқ, енді таяқтың екі ұшы бар дегенде ондай жағдайлар да болып қалуы мүмкін. Енді болмайды екен деп те заңды шығара бермейтін шығармыз. Түсінікті, жарайды. Қаржы министрлігі сондай ақ банктердің осындай операциялар туралы мәліметтерді ұсыну мерзімдерін бекітуді жоспарлап отыр. Енді бұлар мәліметтер қалай беріледі? Бірден ақша аударымдары 100-ден асып кеткен жағдайда ма, сол күні ма, қандай бір мерзімдері бар? Иә, бұл мерзімдерде осы жобада, қазір жоба ашық талқылауда, жобада жазылған. Мысалы жыл аяқталады, мәселен 2022 жылы аяқталады, биыл 2023 жылы мемлекеттік кірістер комитеті банктерге жеке сәйкестендіру нөмірлерінің тізімін жібереді. Яғни декларация тапсырған, биыл тапсырған осы мемлекеттік қызметшілер, олардың жұбайлары, оларға теңестірілгендер мен олардың жұбайларының тізімін береді. Одан кейін банк сол ақпаратты 30 жұмыс күнінің ішінде осы критерийге байланысты, ода қандай показатель болып тұр, соған байланысты ақпаратты береді. Түсінікті. Енді кімнен түсіп жатыр ақша, қандай сумма көрсетпейді. Аха, енді салық жекелеген операциялар салына ма, әлде қандай да бір кезеңнің соңында нәтижесі қорытындысы ретінде беріле ме, салына ма салық? Негізі кез келген кәсіпкер өзінің салық режиміне байланысты салығын төлей береді. Мысалы оңалтылған декларация болса, келесі жылдан бастап енді олар жеке табыс салығынан биыл босатылған болса, келесі жылы босатылмаған ғой. Сол сияқты енді
Түсінікті, Айнұр ханым, сізге Skype арқылы байланысқа шығып, біздің сұрақтарға жауап бергеніңізге алғыс айтамын. Енді осы тақырыпқа жанама түрде қатысы бар ақпаратты айта кетейік. Енді Америкада банктік шот ашқан қазақстандықтар туралы ақпар айқын болады. Ақш билігі бар мәліметті жасырмай беруге бекінген. Ұлыбританияда бұл іске атсалыспақша, британдық депутаттар қазақстандық олигархтардың активтерін жемқорлықпен алынған лас ақша деп атап бұғаттауды ұсынды. Президент тапсырмасынан кейін Қазақстан үкіметі де шетелге жылыстаған қаржыны қайтару қам қарекетін жасайтын комиссия құрды. Жалпы 25 жылда Қазақтың 160 миллиард доллар ақшасы офшорға шығарылған. Ал павлодарлық фермерлер салықтан жалтарудың жаңа схемасын ойлап тауыпты. Олар жалған шот фактура жасау арқылы шығындарын 10 есеге дейін артық көрсетіп, салықты аз төлеуге тырысқан. Осылайша мемлекетке келтірілген шығын 70 миллион теңгеден асып отыр. Мәселен, өңірдегі егіншілікпен айналысатын бір шаруа қожалық құжат жүзінде 6000 тоннадан аса бидай сатқан. Тексере келе анықталғандай, ол диқанның күзгі жиым терімі небәрі 675 тонна ғана болған. Ол 11 шаруашылықпен 507 миллион теңгеге сауда саттық жасасыпты. Осындай айла шарғы арқылы қосымша құн салығынан босатылған. Облыстық салық органы қазір құны бірнеше миллиард теңге болатын басқа да келісім шарттарды тексеріп жатыр. Осы секілді айла тәсілдер бюджетке айтарлықтай салықтық шығындар әкеледі. Бұдан басқа жекелеген шаруа қожалықтары арнайы салық режимін заңсыз қолданады және қосымша құн салығынан қашқақтайды. Қазіргі уақытта департамент жалпы сомасы шамамен бірнеше миллиард теңге болатын мәмілелермен жұмыс жасап жатыр. Былтырғы қуаңшылықта жартымалы жұтап қалғанын қолда әрең жемдеп отырған маңғыстаулықтар министр Қарашөкеевке қайта шүйлікті. Өткен жылғы жағдай елдегі ветеринария саласындағы олқылықтың бәрін сүт бетіне шыққан қаймақтай айқындап берді дейді олар. Өңірлік қазақ шаруаларының құрылтайына қатысып қайтқан тілшіміз Тойгүл Нұржанқызы төрт түлікке қараған ағайының жанай қайын жіпке тізеді. Біздің ауылда мал егілген жоқ, егілмейді. Вакцинация дейтін жоқ жігіттер, бұл дейтін сұмдық. Осыны ветеринария саласын күрделі дамыту керек, көмек жасалу керек. Осылай деген шаруалар былтырдан бері тек жердің тақырлығынан емес, елді мекендердегі вет бөлімшелердің де қауқарсыздығынан әбден қаржыған. Шалғай ауылдардағы ветеринарлық техникалар әлде қашан ескірген, сапасы сын көтермесе де қолданыстан шығарылмаған. Ал былтырғы құрғақшылық саланы тығырыққа тіреп, ондағы жауаптыларды абыройдан айырды дейді шаруалар. Есепте бар, бірақ іске қосылмайтын, тіпті агротехника деуге келмейтін құрылғылардың күйі шаруаларды сарсаңға түсірген. Ол ма, маңғыстаулық бір топ шаруа мәселенің барлығын жиып теріп, бас шаһарға барғанда министр Қарашөкеев бетпе-бет кездесуге келмей қалыпты. Біз Астанаға шаруалар атартып барған кезде бұл шаруалармен кездеспей қалды. Егер сол кезде алдына барып тұрған адамды қабылдамай, сол кезде кездеспеген адамнан біз не үміт, не қайыр күтеміз? Себебі ауыл шаруашылығы өте бізде қиындап жатыр. Қарашөкеевтің біз заңдарға ұсыныс айтып жатыр. 317-ші ережеге құдық қазу, субсидия жөнінде соның ешқандай өзгерістер енгізілмей жатыр. Ауыл шаруаларының ағынан жарылған құрылтайында 2% мөлшерлемемен несиелендіру, әлеуметтік маңыз бар 19 тауар тізіміне түйе етін енгізу сынды ұсыныстар айтылды. Агротехникаларға арналған утиль алымы түбегейлі жоюды да талап етті. Осы жүйенің арқасында Қазақ даласындағы ауыл шаруашылық техникасы орыстың ескі нивасына толды дейді олар. Ал сарапшылар әлем бойынша агротехникаға салынатын утиль алымы тек 3 елде бар екен алға тартады. Қазақстан, Ресей, Беларусия. Ресей мен Беларусия олар өздерінің ішкі өндірісін, мүддесін қорғап отыр. Олар нақты өндіріп отыр. А Қазақ жерінде агротехниканы өндіріп атқан жоқ. Біздің талабымыз ауыл шаруашылық техникасы, соның ішінде мына қарапайым шаруалар қолданатын арзан техника. Көліктерге утиль алым 0 болу керек. Ал 3 сағат бойы шаруалардың бір-біріне ұқсайтын шағымын тыңдаған өңір басшысы мәселенің шешімін тиісті министрлікпен бірлесе әрі келсе шешуге тырысатынын жеткізді. Маңғыстаудан Тойгүл Нұржанқызы, Мұхаммед Шаткам, Атамекен Бизнес.
Атамекен Ұлттық кәсіпкерлер палатасының трансформациясы қазір бизнес қауымдастықта қызу талқыланып жатыр. Әсіресе ұйымда жасалатын реформа кәсіпкерлерге қандай пайда әкелетіндігі жөнінде түрлі әңгімелер айтылуда. Сонымен құрылғанына 8 жыл толған мекеменің құрылымы қалай өзгеруі мүмкін? Толығырақ тілші бейнематериалында. Ұлттық кәсіпкерлер палатасына қандай реформа керек деген сұрақтың жауабы бәрінен бұрын бізде емес, кәсіпкерлерді толғандыратыны анық. Десе де, көптеген сала маманы Атамекен қай уақытта да реформадан өтіп келе жатқан ұйым екенін алға тартады. Егер бұлай болмағанда қоғамның талап ұсынысына сай қызмет ететін, билік санасатын ұйымға айналмас еді деп есептейді. Бастысы, жүйелі өзгерістер ең алдымен кәсіпкерлерден қолдау тапса екен деген тілектері бар. Осы орайда шымшық сойса да қасапшы сойсын деген тәмсіл ой қоралады. Бірінші кезекте түсінуіміз керек, реформа дегенде біз жаңағы қазір әлеуметтік желіде басқа жерде бір биліктің, үкіметтің кезіндегі кемшіліктерін бәрі сол бір адам екен жасаған сияқты осындай деп айтып жатқан жағдай бар, ол дұрыс емес біріншіден. Екіншіден трансформацияға келетін болсақ, біз онсыз да кәсіпкерлерге көмек көрсету, ұйымыз құқын қорғау саласында жақсы жұмыс істеп келе жатқан ұйым, ол сол күш болғасы мүмкін қазір соның қасында болғысы келетін, соны билеп жаңағы бір қаржыларын шешкісі келетін бір ұйымдар пайда болып жатқан шығар, бірақ оған біз кәсіпкер ретінде оған егер қисық кететін болса жол бермейміз. Кім не десе о десін, барлық бетбұрыс әуелі халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға бағытталуы керек. Бұл Атамекенде жүргізілетін реформаның мәніне айналуға тиіс дейді қауымдастық өкілдері. Біз қазіргі бар мына ұлттық кәсіпкерлер палатасын көкпарға салудың керегі жоқ. Бұған жаңа өзгеретін өзгерістер енгізу керек те, бұларды керісінше бұларға күш беру керек, бұларға көмектесу керек. Бүт халық болып көмектесетін болсақ, бүт кәсіпкер болып көмектесетін болсақ, бұл ұйымның болашағы бар. Ал бүгін Райымбек Батталов палата туралы заңға өзгерістер енгізу қызу жүріп жатқанын айтты. Оның сөзінше, алдағы 2 айда ұсыныстар іріктеліп, кезекті съезд жаңа заңға сай өтпек. Шамкен Байырбек, Атамекен Бизнес. Біз күле фердеміз. Елордада бір айда 48 мың доллар тауып отырған заңсыз майнерлер табылды. Ал бүкіл Қазақстан бойынша соңғы 5 күнің ішінде цифрлық ақша өндіретін 13 ферма анықталды. Олардың қанша тапқан әлі белгісіз. Бұл қаржының барлығы қайда кетіп жатыр? Мәселенің ара жігін студиямен тікелей байланыста тұрған әріптесім Маржан Жұмабай анықтап көрді. Сонымен Маржан, қолда бар ақпараттарыңызбен бөліссеңіз. Қайырлы кеш, Қайырбек. Көктемде қарасынан шығатын қоқыстар сияқты президент майнерлерді анықтап тізімін беріңдер дегелі заңсыз криптокеншілер күн сайын анықталуда. Қаржы мониторингтік агенттігі Алматыдан 6 контейнер тапса, Астанада цифрлау кешені бар 150-ден астам жабдық тәркіленген. Цифрлық майнингке өзіндігін шектеу енгізілген. Батыс Қазақстан облысында жалпы қуаты 91 мегаватт, Қарағанды облысында 44 мегаватт. Майнинг фермаларын анықтау және электр желілерінен ажырату бойынша мобильді топтың жұмысы жалғасады. Сондай-ақ, анықталған майнингтік фермалар бойынша өкілетті органдар жедел тергеу іс-шараларын жүргізуде. Тергеу жүріп жатыр деп, майнерлік фермалардың кімнің атына тіркелгенін, қандай елдердің криптокеншілерінің үлесі барында айтпай қойды. Осыған дейін энергетика вице-министрінің өзі сұр майнерлерді энергия өндіруші компаниялар әдейі жасырып отыруы мүмкін деп еді. Оған қатысты да әлі жауап жоқ. Жалпы мәселенің мәнін анықтауда машақат көп болары анық, өйткені цифрлық ақшаға қатысты заң да шикі. Қазақстан Республикасында осы криптовалюта жөнінде арнайы заң жоқ. Криптовалютаны қолдану, онымен төлемдер жасау немесе оны ары қарай сату барысы заңмен нақты көрсетілмеген, заңымызға қарама-қайшы болып келеді. Сол себепті криптовалютаны сатып алып жатқан әрбір кәсіпкер, инвестор барлық жауапкершілікті өзінің мойнына алады. Иә, заң бойынша криптовалюта біздің елде қаржы құралы емес, бірақ шетелдерде онымен акцияда сатып алуға болады. Ол ма электронды биржамен арнайы айырбас платформалары арқылы биткоинді
Қолма-қол ақшаға айырбастап алу мүмкіндігі бар. Бұл процесс небәрі 15 минутта алады. Әр өсімпұлы бірден 10%-ға дейін ғана. Еске салсам, осыған дейін Қарағандыда 5,8 миллион доллар болатын құрал-жабдықтары бар заңсыз ферма табылғанын айтқан едік. Оған күн сайын анықталып жатқан миллиондаған долларлық айналымы бар майнерлерді қосыңыз. Бұл электронды болса да ақша деген аты бар. Яғни әр тиынның есебі болуы керек. Қайырбек, әзірге менде бар ақпар осы, сөз өзіңізде. Түсінікті, пікіріңізбен келісем, рахмет. Еске салайын, бізбен байланыста болған әріптесім Маржан Жұмабай. Самұрық-Қазынаның сатып алулар айналасындағы сын оның еншілес ұйымдарын да айналып өтпеді. Мәселен, Қазақтелекомда. Ұлттық байланыс операторының сатып алу процестері ашық емес деген айыптаулар бар. Сондықтан компания басшылығы отандық жеткізушілер және қоғам өкілдерімен ашық диалогқа шықты. Онлайн кездесуде олар өткір сұрақтарға жауап берді. Саят Ермек әрі қарай. Байланысқа Қазақтелекомның басқарма төрағасы мен бизнеске жауапты бас директор шықты. Қуанышбек Есекеев пен Тимур Құдайбердиевке қордаланған сұрақ көп. Компанияның сатып алуларына қатысып жүрген және қатысқысы келетін отандық кәсіпкерлерді процестің ашық еместігі толғандырады. Басқарма төрағасы ретінде мен арнайы қоғамдық комиссия құруды ұсынамын. Оның құрамына салалық қауымдастықтардың өкілдерін шақырайық. Біздің сатып алуларға қатысатын жеткізушілердің толық тізімін көрсетуге дайынбыз. Комиссия отырыстарының нәтижелері ашық және көпшілікке қол жетімді болады. Ұлттық байланыс операторы отандық тауар өндірушілеріне басымдық бере ме деген сұрақта бірнеше мәрте қойылды. Қазақтелеком басшылығы оларды қолдайтындарын айтады. Тіпті жақын арада өңірлерге барып кәсіптік компаниялардың өкілдерімен кездесулер өткізбекші. Мәселен, кабель өнімдерін біз 100% отандық өндірушілерден сатып аламыз. Жұмысшыларымыздың арнайы жұмыс киімі де өзімізде жасалады. Егер қажетті тауарлар Қазақстанда шығарылса, әрине отандық жеткізушілерге басымдық береміз. Бірақ бізде жасалмайтын жоғары технологиялық арнайы қондырғылар да бар. Оларды ортақ нарықтан, яғни шетел өндірушілерінен алуға мәжбүрміз. Сондай-ақ Қазақтелеком жаңа цифрлық электронды сауда алаңын іске қоспақшы. Әзірге жобаның пилоттық нұсқасы әзірленіп жатыр. Мұнда қарапайым сатып алулар жеке маркетплейске шығарылатын болады, ал күрделі сатып алулар бағалаудың бірнеше деңгейінен өтпек. Осылайша тауарлар мен қызметтер сапасын да жоғалтпай тәрі оңтайландырыла түспек. Компания басшылығы бұқарамен байланыстың бұл форматы аса тиімді дейді. Сондықтан ай сайын жеткізушілермен кездесіп проблемаларды талқылауға дайын екендіктерін айтты. Болашақта ұлттық байланыс операторы сатып алулар бойынша онлайн қоғамдық қабылдауларды өткізуді де жоспарлап отыр. Саят Ермек, Атамекен Бизнес. Қостанайда дүкен иелері қантты қалай сатарын білмейді. Ал облыс әкімі шекердің келісін 289 теңгеден асырмау жөнінде қаулы шығарды, ал тауардың көтерме бағасы 318 теңге. Аймақ басшысының қаулысын орындамағандар әкімшілік жазаға тартылуы мүмкін. Әкім қойған талапты кәсіпкерлер қалай орындауда, өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы біліп қайтты. Облыс әкімінің қаулысымен 28 қаңтарда қанттың келісіне 289 теңге деп шекті баға енгізілді. Бұл құжат алдымен дүкен иелерін састырып, кейін сатып алушылар арасында дүрбелеңге ұласты. Кәсіпкерлер мұндай бағаға еш жерден шекер таппай, сөрелер қаңырап бос қалды. Облыстық тұрақтандыру қорынан бағасы арзан қант бөлінгеннен кейін ғана жағдай қалпына келе бастады. Өнімді жеткізушілерден қанттың келісін 318 теңгеден алып, қалайша 289 теңгемен сатамыз. Облыстық тұрақтандыру қорынан өткен жұма күні 10 тонна қант бөлді. Күніне 3 тоннадан сатудамыз. Енді 1,5 күндік қор қалды. Билік шекті баға қою арқылы қолдан қант тапшылығын тудырды. Бүгінде тұрақтандыру қорына 90 тонна қант бөлінді. Арзан шекер әр адамға 3 келеден артық сатылмайды, ал қаппен алушыларға келісі 330 теңгеден. Тұрақтандыру қорынан бағасы арзан қант түскенде сұраныс күрт артты. Біз шектеу енгізуге мәжбүр болдық. Бір адамға 3 келеден артық сатпаймыз деп түсіндіріп жатырмыз. Қалалық әкімдіктің мәліметінше шекті баға уақытша енгізілді. Қазір билік өкілдері тұрақтандыру қорынан кеткен қанттың бағасын ғана басты назарда ұстауда. Тұрақтандыру қорынан жіберілген тауар бағасы, біз нақты айтып отырмыз, құмшекерге байланысты. Қала сөрелерінде сауда орындарының 289 теңгеден аспауы керек. Ол 28-ші
Ақпанға дейін. Ал дүкен иелерінің сөзінше, қордан келген қант небәрі 1-2 күнге ғана жетеді. 28 ақпанға дейін билік тарапынан еш көмек болмаса, қант сатпауға тарс бекініп отыр. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан. Қарағандыдағы көмір кезегі бүгін 3-ші тәулікке созылды. Алыпсатарлар бірнеше күннен бері көліктерінде түнеуге мәжбүр. 21 февраля края не видно. Қойма басшыларының сөзінше, тапшылық вагондардың станцияларда тұрып қалуымен байланысты. Тасымалдың кешігуіне сол себеп. Алайда мәселенің мән-жайын камераға айтудан бас тартты. Ал облыс әкімдігінің баспасөз қызметі соңғы сәтте 12 вагон көмір жеткізілгенін мәлімдет. Алдағы сағаттарда тағы 11-і күтілуде. Бірақ жүргізушілердің шыдамы таусылуға жақын. Бір жағын бізге береді, бір жағын өздері қаланшы тасиды. Жетпейді, білмеймін, аз келіп жатыр вагондар. Мен қаншама машина очередь мен 2 күн 3 күн жүреміз. Мен осы бір жұма болды, ажиотаж осындай болып тұр. Өздерінің қалааралық, қала ішіндегі доставкасы бар. Көбінесе соған қалдырады да, и біз сияқты кісілерге бермейді. 2 тәулік ке машинадамыз, КАМАЗда. Кіруге қорқамыз. Осылай деген алматылықтар үйлерін сүруді талап етті. Сөздерінше керегесі сөгіліп қабырғасы құлауға жақын. Тіпті ауа райы бұзылса жарық қыламыз деп отыр тұрғындар. Қаланың қақ ортасында тұрған көп қабатты үйге әкімдік неге шара қабылдамай отыр? Жаныш бүрекке түйіп отырған халықпен алматылық әріптесім Арнат Дүйсен тілдесіп келді. 72 жыл бұрын тұрғызылған бұл екі қабатты үйге соңғы рет 20 жыл бұрын ғана жөндеу жүргізілген. Алғашында тек уақытша салынған болатын дейді тұрғындар. Енді міне қанша уақыт өтсе де әкімдік ешқандай шара қабылдамаған. Тозығы жеткен үйді өз күштерімен жама бәлек. С 11 года здесь жильцами мы. Мен бұл жерде 2011 жылдан берімін. Содан бері жөндеу жұмыстарын жүргізіп келеміз. Құбырына дейін өз ақшамызға ауыстырдық. Әкімдік келіп көріп кеткен болатын. Көгілдір отын атымен жоқ. Барлығы балон пайдаланады. Ол қауіпті екенін барлығы жақсы біледі. Осылайша мұндағы тұрғындар күн сайын бастарын бәйгеге тігіп келеді. Оған қоса салбырап тұрған электр сымдары күн бұзылса істен шығады екен. Себебі сіз жарықтың өшуінен күймеген техникамыз қалмады дейді мұндағылар. Компьютер взорвался синим. Менің компьютерім жанып кетті көзімше. Соның кесірінен басқа пәтердің электр сымдарын өртеп жіберді. Бұл жерде барлығы ескірген. Қорқынышпен өмір сүріп келеміз. Жаңа үйге көшірсе екен дейміз. Тұрғындардың сұрайтыны бір. Өткен ғасырда салынған үйлерін сүріп, орнына жаңа пәтер берсе екен дейді. Құрылыс компаниясымен келісім шарт та жасасып қойған. Алайда үй сүрілетіндердің қатарында болғанымен әкімдік ол компанияға рұқсат бермей отыр. Решение отказ бойынша бекітілген қағида бар. Қағидада белгілі документтерді ұсыну керек. Бұл мемлекет қызметті көрсету үшін сол документтер дұрыс болмаған үшін отказ берілген. Компания құжаттарын реттегеннен кейін әкімдік рұқсат беру мүмкін. Айта кету керек, Алматы бойынша 1046 тұрғын үйдің пайдалану мерзімі өткен. Ал биыл оның тек 32-сі сүріледі деп жоспарлануда. Арнат Дүйсен, Нұрлан Досмағанбетов, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы. Шығыстағы омба Майқапшағай тас жолындағы техникалық қадағалау қызметінің жұмысшылары соңғы 5 ай бойы жалақы алмаған. Компания өкілдері жасаған жұмыстар жайлы акт өткізген, бірақ Қазавтожол мекемесі тиісті қаражатты әлі төлемеген. Өскеменнен Талдықорғанға дейінгі аралықта жөнделіп жатқан жолдағы жұмыстар да биыл басталмай қалуы мүмкін, өйткені мұнда техникалық байқау жүргізетін компанияны сот лицензиясынан айырды. Республикалық маңызы бар омбы Майқапшағай тас жолын жөндеу жұмыстары 2017 жылы басталған болатын. Бірақ жол бойындағы елді мекен халқы жұмыс өте баяу жүріп жатқанын жиі айтады. Арлы-берлі жүрген жолаушылардың шағымы да өте көп. Енді жұмысшылардың жалақысы қосылды. Айлап айлық алмаған қызметкерлер алдағы жағдайдың қалай болатынын нақты білмейді. Алдың күні ғана бірде технозорымыздың кішкентайы болып жатыр. Тоже бәрін ақша керек. Онысына кредиттер бар бәрінің. Бірден, екі деген кредиттер бар. Кредиттерін уақытында төлеу керек. Соның бәріне тезе ақшаның кешіккені өте қатты тиеді.
Жол құрылысы жоспар бойынша бұл маусым айында аяқталуы тиіс еді. Бірақ жұмыс тағы да 2 жылға дейін созылуы мүмкін. Ондағы жұмысшылар тапсырыс берушіге осылай өтініш білдірген. Ал Өскемен, Қалбатау, Талдықорған, Алматы бағытындағы жолдың Шығыс Қазақстан аумағындағы жөндеу жұмыстары жайлы бұл нақты айту қиын. Себебі жол сапасын дұрыс қадағаламаған техникалық қадағалау қызметі лицензиясынан қағылды. Жана компания апелляцияға бермей сот шешімін осылай қалдыратын болса, әрі қарай бұл жаңағы осы проектіге кері әсерін тигізуі мүмкін. Қазавтожол тарапынан жаңадан компания тауып, жаңадан конкурстар өткізгенше едәуір уақыт өтіп, жаңағы жол қараусыз қалуы мүмкін. Алайда Қазавтожол компаниясының өкілдері қалай болғанда да жұмыс тоқтамайды деп сендіріп отыр. Бірақ құрылыс қарқынын көргендердің күдігі басым. Шығыс Қазақстаннан Жан Болат Санез, Атамекен Бизнес арнасы. Таразда бастауыш сынып оқушылары футбол алаңын өздері салуға кіріскен. Балақайлар әкімдіктен қайыр болмаған соң топырақты қазып, шым шөп тасып жүр. Поле же салатсында. А кем не делает? Как там алып жатсындар газон? Ано жерден ба? Тараз орталығында орналасқан мына үйлерге ортақ ойын алаңының қасында Жамбыл облысының әкімдігі тұр. Тұрғындары қаланың қақ ортасында тұрып қараусыз қалдық дейді. Тіпті былтыр жасалды деген ойын алаңындағы әткеншектер жарамсыз жағдайға жеткен. Ал қала билігі бұл орынға ештеңе салынбайтындығын кесіп айтты. Себебі дәл сол үйлердің ауласынан орталықтандырылған жылу жүйесі өтеді. Сондықтан қараусыз алаң сол күйде қала бермек. Бұл алаңға футбол алаңын соғуға болмайды, өйткені ол жерде жерасты жылу құбыры магистралі өтуде. Дәл қазіргі таңда үйлердің маңынан бос жер іздестірілуде. Егер мемлекеттің меншігіндегі бос жер табылған жағдайда, биыл футбол алаңы құрылысын жүргізу жоспарлануда. Күннің басты жаңалықтары осындай болды. Енді кезек басты тақырып бағдарламасында оның жүргізушісі Мейрамгүл Мәдиәлі әдеттегідей студияда. Кеш жарық. Қайырлы кеш. Бүгін қандай тақырып қозғайсыздар? Біз Ресей мен Украина арасындағы болып жатқан жағдай елімізге қалай әсер етеді деген мәселені қозғамақпыз. Өзіңіз білесіз, былтырғы жылы Ресей мен Украинамен, керісінше Украинамен біздің ел арасындағы тауар айналымы 1 миллиард долларды құраған. Ендеше жағдай шиеленсетін болса, бұл бізге әсер етпей қоймайтын сөзсіз. Өте өзекті тақырып. Олай болса, сізді өзіңізге бердім. Ал мен құрметті көрермен өздеріңізбен қоштасамын. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Жақсылықта жолығайық.